Ашығын айтам деп бәлеге қалдым. Алматыдағы Медведи хоккей клубындағы балаларының аяқ асты топтан шыққанына ата-аналары наразылық танытты. Айтуларынша ай сайынғы төлемнің күрт қымбаттауына қатысты Алматы әкімінің есебінде мәселе көтергенсін, оларды тізімнен сызып тастапты. Бірақ клуб басшылығы дауға басқа нәрсенің себеп болғанын алға тартып отыр. Тараптар Асқарбек Қазанғап тыңдап келді. Нариман Қабдекеев Медведи клубының сапында 3 жылдан бері ойнап жүрген ұлына тізімнен сызылғанын хабарлауға әлі жүрегі дауаламай жүр. Өтпелі кезеңде соққы болама деп алаңдайды. Айтуынша бар болғаны төлем құнын 30 мыңнан 38 мыңға қымбаттатамыз деген шешімге қарсы шыққан. Мәселені қала әкімінің алдында жайып салған соң басымыз бәлеге қалды дейді ол. Соның кесірінен бізді шығарып салыпты. Жаңа біздер жаңа айқай шығарушы біздер деп, жаңа соның себебі. Басқа шыққандай себеп жоқ. Ақшаны енді кішкене задержкамен бірақ төлейміз біздер. Одан шыққандай қашып жатқан жоқпыз. Ол ертең 38 мың дейді. Оның арғы күні ертең марттың аяғында 45 мың деуі мүмкін. Сонда біздер оның артынан еріп ақшаны төлеп жүруіміз керек пе? Медведи хоккей клубында 300-ден астам бала жаттығады. Бағаны көтеруге көбі қарсы шыққанмен әзірге екі атанаға ұлының клубтан шығатын жөнінде ескертпе қағаз берген. Ал клуб басшылығының бұл мәселе бойынша пікірі бөлек. Бұл жерде 2 емес 3-4 болған. Бірақ басқа атаналар келіп тағы түсіндірді. Мен қазір жағдайым жоқ, біраздан кейін төлеймін. Ал мына екеуі клубты боқтап, администрацияны боқтап кетті. Клуб говно, это говно, администрация говно. Знаете, заберите, идите, найдите, не говно. Все. Клуб басшылығы әзірге бағаны көтермейтін туралы мәлімдеді. Құнның құбылуы мүмкін екенінде жоққа шығарған жоқ. Өйткені жұрт жаппай спортқа жазылатын халық арена мен Алматы аренадағы секциялар жеке кәсіпкерлердің қолында. Ал екі баланың дауынан мәдениет және спорт министрі хабардар екен. Мәселені қадағалауда ұстаймыз деп отыр Ақтотыр Айымқұлова. Шынтуайтына келсек, ережемен заңды бұзу бары рас. Өйткені мұндай нысандарда халыққа баға қолжетімді болуы керек. Біз бұл мәселені өз бақылауымызға аламыз. Қазір Алматы әкімдігімен де кәсіпкерлерге осындай нысанда жұмыс істеуге рұқсат беретін нормативті құжаттарды қайта қарастырып жатырмыз. Медведи хоккей клубындағы төлемнің әзірге қымбаттамауы тізімнен сызылған бір шеті екі ата-ананың жеңісі шығар. Бірақ балаларының клубтан алыстауы олардың жеңілісі. Басқа клубқа беруден өзге енді олардың қолдарынан келер қайран жоқ. Асқарбек Қазанғап, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.